Қазақ ютуберлері судың астында 1 миллион теңге үшін таласады. Кім судың астынан ең соңғы болып шықса, сол жеңімпаз. Осындай керемет контент үшін лайкты аямай басыңдар. Ассалаумағалейкум, бауырлар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен Нони. Мен біле білсеңдер, достар, YouTube каналым 1 миллион подписчикке жақындап қалды. Соның құрметіне Қазақстандағы керемет, беделді, мықты ютуберлер шақырдым. Барлығы бүгін бассейнде сайысатын болады, және де ұтқан ютуберге 1 миллион теңге сыйлық. Неге 1 миллион десеңдер, өйткені менің 1 миллион жазылушыға жетіп жатқан мерекемнің құрметіне ұтып алған адамға 1 миллион сыйлайтын боламын. Біз бассейндеміз, міне достар, бізде мынандай керемет бассейн бар. Осы жерге қатысушы ютуберлерді бір-бірден шақырайын. Арман Пірманов! Не болады? Қалай? Жатамын, салам алейкум. Маған еш нәрсе айтпады, не болатынын қазір. Қандай видео болады? Біздің бірінші ютуберіміз ол Арман Пірманов, бәріміз білеміз. Фифер, әлемдегі ең мықты фифер. Жатам, бүгінгі челленджде жеңімпаз боласың ба? Фу, ашим ол. Ашим ба? Қашан ұтпаған мен. 1 миллион теңге ұтылса не істейсің? Тоқал. Тоқал? Болды, қосамыз видео. Арман бізде өзінің орнына қарай кетіп бара жатыр. Екінші біздің керемет ютуберіміз ол Қызылорда облысынан келіп тұрған Нұрас! Қалайсың, Нұрас? Қызылордадан прямо осы бассейнге келгенсің ғой, осылай. Бассейнге осылай келді. Осылай келдің ғой. Еще бізге айтады, Астана не үшін суық дейді ғой. Жотам, челленджде ұтуға сеніп тұрсың ба өзіңе? Сен көрейін. Сен көресің ба? 1 миллион ұтылсаң не істейсің? Машина алам. Машина? Қандай машина? Не үшін 1 миллион? Шоқ алам, шоқ. Олғында сәттілік саған. Мынандай мықтылардың қасына барып қосыла бер. Келесі біздің ютуберіміз ол Астана қаласын шулатып жүрген мықты керемет видеоларымен Мадияр Пернебай! Қалайсың, амансың ба? Амансың, керемет. Жақсы келіп қалдың ба? Керемет, тамаша. Мына қалған жер ғой. Енді бүгінгі бассейнде сені балық деп естідім ғой. Ойбай, өлдірем. Не істеп қойдың ба мен? Айтпай жатыр, ма дерадып. 1 миллион теңгені ұтып алып не істейсіз? Қайда бақасыз? Не істесем болады? Примерно машинаға музыка қойын деп тұрмын ғой. Музыка ма? Шулатып өліп болды. Ал достар, 1 миллион теңге мықтыға бұйырсын. Енді саған сенеміз енді, көреміз. Сені дақтаймыз. Мықтылардың қасына барып қосыла берсеңіз болды. Я достар, келесі біздің қатысушыны шақырайық. Ол Қазақстандағы номер 1. Бізде 2 номер 1 бар Free Fire'дан ше. Соның біреуі достар Досымжан Таңатаров. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалям, ассалаумағалейкум. Бұл біле білсеңдер Шелзи. Шелзи ба? Шелзи демейсіңдер, енді мен русалка братан дегендер, достар. Достар, бізде Досымжан Таңатаров келді. Яғни бұрынғы Шелзи, қазіргі Досымжан. Free Fire қарайтын жігіттер біледі. Сондықтан бүгінгі күшің не сеніп тұрсың ба? Жүзуді бар ғой, қатырап. Бұл жерде жүздейміз ғой. Емес. Судың астына кіріп, кім ұзақ тұрады? Суға қатысы бар нәрселердің бәрі ғой. Болды ма? Русалка братан дейсіңдер. Досик, 1 миллион теңге ұтып алсаң не істейсің? Қайда бартасың? Білмеймін. Ол енді мықтылардың қасына барып қосыла бер. Ана жақтан қосыла. Келесі біздің қатысушымыз ол Қазақстанға танымал болған, оның лақабаты жігіттер білесіңдер ме кім? Анаконда. Кім ол Анаконда? Анаконда ол. Бакса ол, бакса! Басына достарына баняға кетін, нені киіп алған ғой шақырым. Бакса бізде профессионалды түрде жүз алады, яғни солай жұмыс істеген, құтқарушы болып жұмыс істеген үлкен бассейнде суға қатысы бар заттың бәріне қатысы бар ғой бұның. Сондықтан менде мынандай не бар да, қорқыныш бар. Бакса қазіргі жігіттерді оп-оңай ұтып кетеді деген қорқыныш бар. Бірақ ол не факт. Сендерге мотивация баксаны ұтуға ше. Бұл жерде бірақ жүзу емес, бұл жерде чисто дыхалка шешеді. Сондықтан 1 миллион ұтып алсаң не істейсің? Енді көреміз. Ұтсақ, маған жақсы негізі. Ұтпасақ, өкінішке орай ғой десең. Мықтылардың қатарына тұра бер.
Ал келесі біздің қатысушымыз достар көзінен айырылып қала жаздаған. Кім Алтыбақан Фэмилидің видеоларын көріп жүр, сол білет. Сол көзінен айырылып қала жаздаған, ол негізі пранк болды. Жандос Балтабаев! Жандос Балабаев. Что там, көңілге қалай? Жақсы. Көзің нормаль ма, көзің? Жақсы. Не болды Просто көзіңе? көрмейді все. Көрмейді? Көзі көрмейді екен. Мен просто пранк істегім келді, интрига болды. Солай. Жалпы 1 миллион теңге ұтып алсаң не істейсің? Ұтып алсам ба? Мен әлі шешпедім. Шешпедің ба? Давай онда мықтылардың қатарына қосыл, мына жақтан. Мықтылардың ба? Келесі біздің қатысушымыз, біздің продюсеріміз, спонсорымыз, ол Арыс Братко. Арыс! Көңілге қалай, жақсы ма? Я, брат, сен негізі 1 миллион теңге саған ұтып аласың ғой, мысалы ше, ол сезілмейді ғой. Сен шотыңда нөлдер өзгермейді да? Ол ана бір 14 нөл да сен шотыңда. 14 нөлдің ішіне кіріп кетеді да, андай таралып жоқ болып кетеді ше. 14 нөлмен 1 нөлмен. Солай болып тұрады. Ну не болса да ақша ғой, ақша да жерде жатпайды, сондықтан үмітің бар ма? Ұтып алуға шанс бар ма? Бар ғой, конечно. Сенесің бе өзіңе? Болды, конечно. Давай, сәттілік саған. Төрлете бер. Ал енді бізде достар, ең соңғы қатысушы, оны әдейі соңына қалдырдым, өйткені ол менің арнамда бірінші рет қонақ болып түсейін деп тұр. Free Fire'дағы Досымжанның қасындағы мықтылардың бірі Арман Ареке! Миллион işçi var ama. Сіз көрдің ба? Рахмет. Ареке, қош келдің, мен арнама бірінші рет қатысайын деп жатсың. Ұтып алуға шанс бар ма? 0 ба? 0. Сенбейсің ба өзіңе? Сенем өзіме. 30 секунд тұра алады екен. Бүгін үйде дайындап қойған. Білмейсің, ұтып кетуі мүмкінсің сен. Мүмкін. Қайда құртасың ақшаны? Миллион болсын. Сақтап қояп. Сақтап басын ба? Болды онда сәттілік. Мықтылардың қасына барып қосыла бер. Ал достар, бізде бүкіл қатысушылар келді, көрсеттік. Енді біз челленджді бастаймыз. Бүгінгі челлендждің мақсаты қалай? Бүкіл ютуберлер бассейнге барлығы бір уақытта түседі. Барлығы түскен кезде 1, 2, 3 деген есеппен барлығы судың астына кіріп кетеді. Бірдей кіріп кетеді, және де судың астында кім көп уақыт тұрады деген челлендж. Яғни барлығы кіреді, ең бірінші болып кім шығып кетеді, сол ойыннан шығып кетеді ғой жалпы. Мысалға, мына жерде қаншамыз 8 қатысушы бар, 8-і кіреді. Мысалға, Жандос ұтылып қалып шығып кетсе, мысалға Жандос шығып кетсе, барлығын қайтадан судан шығарамыз, болды шығыңдар деп. Жандос шығып кетеді ойыннан. Қалған 7 ойыншы қайтадан судың астына кіреді. 7 ойыншыдан біреуі ерте бұрын шығып кетеді, ойыннан шығып кетеді, 6 болады. 6-ы кіреді. Сосын 5-еу, 4-еу үші, соңында 2 қатысушы қалады, 2-еу бірдей кіреді. Сол жерде мощный заруба, война болады, соғыс болады. Біреуі ерте шығып кете ма, соңғы шыққан адам 1 миллион теңгенің иегері. Достар, осы сәтте сендерден менің инстаграм парақшама жазылуларыңды сұраймын. Логин назарларыңда инстаграм парақшамда күнде стористар, қызықты заттар шығады, сондықтан бәріңді инстаграмда күтем. Достар, бізде көріп тұрғандарындай судың ішінде бәрі кірді судың ішіне. Енді 1, 2, 3 деген санмен барлығы судың астына бата. Дайынсыңдар ма? 1, 2, 3! Достар, бізде заруба кетіп жатыр.
жеңісші. Өйткені кім болса да бірақ ол бірінші шығып кетеді деп ойлаған жоқпын. Чотан, досик, неге ұтып қалдың? Мен достар кіріп атқан кезде ауыз ұстамай қаласың ғой. Ауыз жұтып үлгермей қалдың. Ауыз үлгермей қаласың ғой. Толық жұтамай қалдым да жарты ауыз жұттым да сөйтіп кіріп ауыз жұттым. Еще суық па бірдеңе. Бұл нормально ғой, сол нормально. Жарайды, не болса да досик, рахмет. Қатысқаным үшін. Ал достар, екінші раунд басталады. Бізде 7 қатысушы қалды. Досымжа өкінішке орай алып. 1, 2, 3. Кетті. Ана жүзгені қате болды дегенше, жүзген кезде энергия келді. Жүктер мен ұтам. Достар, бізде өкінішке орай Нұрас ұтып қалды. Чотан, Нұрас, не болды? Мен сездім ғой жаңа ұтылатынын ше. Кейін досик шықты ғой бірінші. Артынан резко мен шықтым да. Сездің ба? Сездім. Шамай дыхание ашу керек екен. Өкінішті достар, Нұрасқа лайк басып қойыңдар, сондықтан сен Досымжанның қасына барып тұра бер мына жерге. Біз келесі раундты бастаймыз. Бізде 6 қатысушы қалды. Қызып жатыр ойын. Достар, бізде 6 қатысушы қалды. Арыш, Жандос, Мәке, Бақса, Арман және Ареке. Келесі раундты бастаймыз. Кеттік ал. 1, 2, 3. Кеттік. Маған жоспар. Короче, тема алған кезде мен неправильно дұрыс емес қалып да. Деп кіру керек қой. Короче, бәрінде бір сылтау сияқты. Өтіріктен дұрыс емес деймін адамдар. Дұрыс емес. Короче, сен де бір рет айттың ғой, былай демін шығарып қойып кірсең, ақса кіресің. И мен демін шығарып қойып қалғанмын ғой. Түсіндің ба? Енді өтірік па, саған шын бізге өтірік. Сылтау деп ойлаймын енді. Достар, Жандос ұтылды. Рахмет. Құрылы. Все. Келесі бізде 5 қатысушы уже интрига қызып жатыр. Қараймыз. 1, 2, 3. Кел. Забыла. Ал, Ареке? Не болды? Бұйырмады просто. Бірақ жақсы шыдадың әйтеуір. Жақсы шыдадың. Орташа нәтиже? Өкпем кішкентай болып қалды. Все, рахмет. Все, давайте. Видеоға келіп қатысып жатқан үшін, қолдап жатқан үшін. Енді ана ұтып қалған тупойлардың қасына барайық, баняда отырып. 4 қатысушы қалды. Кім жеңеді деп ойлайсыңдар? Арыс бар, Арман бар, Бақса бар және де Мадияр Пернебай бар.
Макса деп ойлайсың ба, Бека? Бізде достар, за кадром Бека бар еще. Бека бізде қатыспай жатыр, өйткені ол үлгерген жоқ. Иә, барды. Кейін болмай қалды, тупа қатысатын, сондықтан ұтатын ебірсен негізі ұтатын еге. Өтіріп көзіп. Құрметті достар, бізде 4 қатысушы қалды. Жігіттер айтып жатыр, Нони, сен айқайламаш, ешқандай реакция білдірмеш дейді. Сен дауысы шыққанда біз шығып кетуге сәл қалатырық дейді да, сондықтан мен үндемей тұрам, музыка қойып жіберем. Сондықтан, жиги, дайынсыздар ма? Дайынбыз! Мен алып алдым. Кетті ал. 1, 2, 3. Құрметті достар, өзі шығып жатыр, кім шығып кетті қарасын? Қой, Бақса. Жатан, Бақса сен деген. Мен негізі Бақсаға сендімше, сен ұтады деп ойладым мен. Иә, мен айтайын. Бірақ басында айтып өткенде, бірақ ол факт емес дедім Бақсаға. Факт емес деген расымен шықты. Достар, енді сендерді ақтамаған үшін кешірім сұраймын, конечно, сендерден. Бірақ мен негізі жаңағыдай айтып отырмын, тәжірибелі не, ондай бар, дыхание не көшкен жоқ. Просто ол жерде күлкіге кетті, біреудің көті кетті ме? Біреудің көзін ашар, біреудің денесі кетті, күлкі кетті, ондай жатыр күлкі. Уже да, ауаларын бөліп кетті, сосын жарайды жігіттер ойнасындар, жіберсіндердің сосын шығып кете салдым. Мен түсінгенім бойынша, құрметті достар, ұтылған адамдардың барлығының дайын сылтаулары бар екен, Бека? Иә, может. Барлығы шығады да, мен бүйттім, сөйттім дейді, сондықтан нубтардың, боттардың қасына бара бер. Рахмет, келген үшін. 3 қатысушы қалды, бұл жерде мощный залы болды. Сәттірек жігіттер. 1, 2, 3. Арман пысық. 1 секундқа кешкіріп кетті Арман пысық. Хотя қозғалып қойды. Бүкіл жерін шығарып салды. күліп жібердің бе? Күліп жібердің бе? Жоқ, аман болған ғой. Камера бетті мына жақтан көріп күліп жібердің. Өз орнында тоғызған отырса, қаншен бар, не көтім қысықтаған Арман, сенің өзіңнің көтің қышып қалған боласың ше? Құртың бар ма, жылан бар ма? Не үшін сен жүзіп Мадиарға қарай бардың?
көрейінші ал не қанша жылайды екенде қарасам көзім жұмып кетпей қалады көрдім ана көрінеді экранда қазір GoPro'да көрсем түсірдің ба Мадияр, түсірдің ба? Күлді ма ол? ол көрмей тұр ғой мені мен соны ана түріне көріп жыртылып қалдым біраз ауам шығып кетті конечно бес алты адамның ауа шығып кетті енді ладно үштікке кеткен болады ұтамын бірақ негізі бекер камераны ұстамауым керек Қоғалшы камера Бай. Достар, Арман өзінің кінәсінің кесірінен ұтылып қалды. Бір орында тұру мен керек. кетпеймін енді қателік болды Ал, рахмет, боттардың қасына бара бер. Достар, бізде екі соңғы қатысушы қалды. Мәссаған өте қызық болайын деп тұр. Күтпеген претенденттер, вообще күтпеген Мадияр мен Арыс. Енді екеуінің арасында. смысл күтпеген Издевательство ғой. білетін мені сен білмейсің осы Бізде ең соңғы финиш Мадияр Пернебай, осы Арыс Сатпай. Не деген? бай Сәйкестік мынау. қағазы байлар емес ол миллион теңге 1 миллион теңге бай кетті. кетті 1, 2, 3. Go! Ровно, нормально. Ема. Ал достар, бізде финиште Мадияр Пернебай жеңіске жетті. Қалай болды жалпы? жалпы негізі шынында берді жоқ еткен жоқ еркекшеді Уже последний момент қой, финальный стадия қой, енді уже ауа жетпей қалды. Уже шаршады. Құрметті достар, бізде егер осы видео сендерге ұнаса, Мадияр айтып жатыр, мен ешкімді сезген жоқпын дейді да. Комментарийге жазыңдар ютуберлердің атын, кімді шақырайық Мадиярға қарсы. секундамен жазам Және де осы бассейн челлендж 2-ні екінші бөлімде міндетті түрде түсіреміз. Егер сендерге ұнаса, лайк бассаңдар, коммент жазсаңдар, ал миллион теңге Мадиярдың каспиіне. Тұмаш? Ол от души. Ол миллион теңгені бізде Арыс спонсор етеді. Рахмет Абдушы Арыс келгенің үшін, Майке келгенің үшін рахмет. Құрметті достар, бізде осымен Алтыбақан фэмилимен бірге бассейн челлендж өте керемет болды деген ойдамыз. Лайк басыңдар. Келесі видеоларда көріскенше 1 миллион подписчикке өте аз қалды достар. 2-3 мың подписчик қалды. Тезірек жеткізейік. Әлі керемет челлендждер алда шығады. Сондықтан достар